Табиғатта артық дүние жоқ. Тыпырлаған жәндіктің өзі жаратылыс үшін маңызды құрылым. Тізбектегі дәл сол құстың қорегі болса да. Әрине, кескілген құбылыс қажеттіліктен туғаннан соң орындалады. Ал әр нәрсе өз уақытымен жөнімен орындалса, сонда ғана табиғи тепе-теңдік баланс сақталады. Армысыздар, еліміз бүгінде жаңару мен жаңғырудың жолында тұр. Өткен ширек ғасыр Қазақстан үшін сындарлы болды десек, келісерсіздер. Енді осы береке бірлігімізді одан әрі нығайтып, ел іргесін бекіте түсуді мақсат еттік. Шынымен де, біз жүріп өткен 25 жыл сара болды. Кез келген жол соқтық балы соқпақты келеді, ол бізді де айналып өткен жоқ. Бағындырған асуларымыз көп, жығылып одан ойымызға түйенімізде жетерлік. Бір ширек ғасырды қорытындылаған мемлекет басшысы жаңа шаққа зейін салды. Ел дамуының жоспарын қос құжатпен ұсынды. Алдымен президент құзырын үкіметпен парламентке бөлер үндеуі болды. Біз халықтың парламентіміз. Ал үкіметті әрине жасақтағанда енді мәжіліс парламенті тікелей шешетін болады. Енді бұрын президент жаңа сайланса үкімет отставкаға кететін, қазір енді мәжіліс жаңадан сайланса үкімет отставкаға кетеді. Жаңа құрылған мәжіліс парламенті, партиялар жеңіске жеткен мәжіліс парламенті құрастыратын болады. Саяси реформалардың жай-жапсарын таяу уақытта министрлер кабинеті парламентке заң түрінде алып келуі керек, сондықтан қазір бәлендеу артық болар. Тек президенттің айтқаны билікте тепе-теңдік болады. Екі-үш күнді артқа салып, мемлекет басшысының жылдағы халыққа жолдауы шықты. Қазақстан экономикасының үшінші жаңғыру деп аталады. Яғни елбасы өзі салалап келіп, біздің жалпы тәуелсіз мемлекетіміздің тарихын өзі үш неге кезеңге бөлді. Бірінші кезеңіміз біздің ССР құлағаннан кейінгі дамығанымыз. Екінші жаңғыруымызды 98 жылы Астанаға көшкеннен бергі біздің астанамыздың салынуы сол мезгілді алды. Үшінші жаңғыру енді қазіргі. Үшінші жаңғыруды қазір айтып отырған себебім президент өзі солай деп түсіндірді. Уақыт өзгермелі. Адам қаласа да, қаламаса да өміріне өзгерістер алып келеді. Ал оған ілесу үшін уақыттың сол талабына сай болуың шарт. Елбасы үш мәселені атап өтті. Біріншісі экономиканы цифрландыру. Ол тек банк жүйесін ғана емес, кез келген саланы IT технологиямен жабдықтау. Екінші мәселе ол адам капиталы туралы мәселе. Яғни адамның сол мемлекетте құқықтары мен бостандықтары адамның қаншалықты еркін дамуына мемлекет жағдай жасап отыр. Әрине үшінші мәселе ол инвестициялар. Яғни барлық мемлекет өзінің экономикасына қаншалықты, яғни барлық жағдайды жасап отыр, өзіне көбірек экономикасына инвестиция тарту. 2012 жылы біз қабылдадық стратегиялық бағдарламамыз 2050. Онда нақты көрсетілген. Енді соны іске асыруымыз керек. Оны қалай іске асыру керек? Егер де жаңа технологияларды жетілдірілген қолданбасақ. 2050 дегеніміз өзі ертең. Сондықтан біздің базалық экономикамыз, Құдайға шүкір, қалыптасты. Олар өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы, көлік, логистика және құрылыс салалары. Алғашқы басымдықта ауыл шаруашылығын жетілдіру мәселесі көтерілді. Жер көлемі 272 миллион гектардан асатын. Кен даланың 80%-дай ауыл шаруашылығына тиесілі болса, сол жердің 90%-дай жайылым алқаптары. Ел халқының жартысына жуығы алтын бесік ауылда жүр. Солай бола тұра, сыртқы нарыққа дайын өнім шығаруымыз тежеліп отыр. Мынау заманауи картоп жинайтын комбайн. Голландияда шығарылған машинаның дөңгелегі шағын, ал алдындағы орағы үлкен болып келеді. Бір қызығы, жерді өзі опарып, өзі теріп отырады. Машинаны құрастырушылардың шеберлігіне таң қалдық, ортасынан кесіліп түскен картопты көрмедік.
Еңбегетсең немерсің әрине, осыны түсінген шаруаларды жан салып жатыр. Жирана берген нәсіптің берекесін қашырмай азығы ету. Бұл Астанадан 20 шақырымда жерде орналасқан шаруашылыққа біз былтырлары барып едік. Голландиялық машиналар, германдық өнім сақтайтын тоңазытқыштар бәрі автоматтандырылған. Мына жерде біз зикура деп аталатын картоптың сұрыпын сақтаймыз. Самарадан арнай алып келдік. Қазір мына жерде 750 тон элиталы картоп жатыр. Элита. Бұлар сақтауға келетін мақсанда? Келет. Бұны біз июнь айға дейін сақтаймыз. Біздің өнімізді Астана алады, Чимкент, Актюбинск, сол қалалар алады. Әрине бір шаруашылық үшін бұл жақсы өнімде болар. Тек білсек, онысы 3-4 қаладан аспайды. Оның өзінде жақсы дүние бірден алып сатарлардан қалмайды. Сайып келгенде жаз бойы белден шойылып, жер жыртып егін еккен диқан саудагерге желінеді. Өйткені көбінде сақтайтын жері жоқ. Біріктіру мәселелер. Ол дегеніңіз бәсекелестікке қарсы тұру деген сөз. Мысалы, бір адам дайындады ма? Әлде бірнеше адам өнім шығарып, бір кісі дей боп соны нарыққа шығарды ма? Екеуінің орны екі бөлік. Айтады ғой, жаяудың шаң шықпасты. Сол сияқты, бұнда ауыл егерде бір кісі кооперативке, біреуі өндірсе, екіншісі өңдесе, үшінші тасымалдаса, төртіншісі ұқсатып сатса, сонда ғана ауыл шаруашылық өнімдері өзінің пайдасын бере бастады. Парламент мәжілісінің аграрлық мәселелер комитетінің хатшысы кооперативтер туралы заң былтыр қабылданғанын айтты. Яғни, 2-3 сиырың болса да, 3-4 отбасы бірігіп, бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, амыраға келе алатын болса, нұр үстіне нұр. Өйткені ең алдымен олыс сиырын сауып, сүтін өткізе алмай артынша қарайған тиынға сататын халыққа қажет. Ауыл шаруашылық бизнесіне жүрген адамдарымыздың, олардың бизнестерін сақтандыру, яғни страхование дейміз ғой, сақтандыру модельдерін соған ұсыну. Осы туралы үкіметке тапсырма берілді. Жалғыз ғана үкіметке ғана емес, сондай-ақ барлық өңірлердегі әкімшіліктерде бұл жұмысқа жаппай кірісу керек. Ауыл халқы ұсақ шаруа қожалықтарына бірігіп, өнім шығарып, нәтижесінде орта және шағын бизнес дамитын болса, экспорт туралы да сөз қозғауға болады. Қазір мәселен, Қазақстан сыртқы нарыққа тек бидай ғана шығарады. Оған қазіргі уақытта, Құдайға шүкір, ақша бар. Тек қана оны ұқыпты пайдалануымыз керек, ұқыпты іске асыруымыз керек. Мысалға, бізде 1 гектардан 400 доллар өнім алатын болсақ, шетелдерде 2000 доллардың үстінен асады. Енді осыдан санай беріңіз. Қалай біз өзіміздің байлығымызды қолданып атамыз дегенге. Сондықтан осыған елбасы жаңа технологияларды әкелді. Инвестиция тартып, осыны алдыңғы жолға қойып, елімізді, ауылымызды өркендетіп, ауыл шаруашылық өнімдерін арттыру болып табылады. Екінші басымдықты айтатын болсақ, онда не туралы айтылған? Онда жаңағы біздің бизнесті әрі қарай дамыту. Және де елбасымыз үлкен бір мақсат қойып отыр, ол 2050 жылға дейін біздің шағын және орта бизнестің біздің мемлекеттік жалпы ішкі өнімнің ішіндегі ролін 50%-ке дейін жеткізу. Бұған жету үшін қандай мәселелерді қамту керек? Ең бірінші, әрине, бұл салық мәселесі, бюджет мәселесі, одан кейін әрине банктік саланы әрі қарай дамыту. Өйткені ұлттық банктің алдында үлкен міндеттер тұр осы мәселелерді әрі қарай дамыту үшін. Біз үндеумен жолдауда атап көрсетілген үлкен дүниенің бір шетін ғана айттық. Қалай болғанда да мемлекет басшысы үкімет пен атқарушы билік алдына ауқымды тапсырма жүктеді. Бір айдың ішінде қажетті құжаттар пісіліп, жетіліп қоғамның сүзгісіне шығу керек. Мемлекет басшысының үндеуін ендігіде көп болып, талқылап, жетесіне жеткізу мақсаты тұр. Оған тек заң шығарушы не атқарушы билік органдары ғана емес, азаматтық қоғам, яғни сіз боп, біз боп атсалысуымыз керек. Бүгінге осы, амандық саулықта жүздескенше.